Құрметті көрермендер, арнамызда Арайлы таң бағдарламасы. Бүгін сіздермен біз дұрыс тамақтану, денсаулық кепілі деген тақырып төңірегінде әңгіме қозғап жатырмыз. Студиямызда қонақ бар, таныстырып өтейін. Арайлым Тілеулесова дәрігер. Бүгін дәл осы тақырып төңірегінде сол маманның көмегімен әңгімені өрбітетін боламыз. Қош келдіңіз. Қайырлы таң. Қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Өте тамаша. Жақсы. Жалпы осы дұрыс тамақтану деп жатырмыз, иә? Осы дұрыс тамақтанудың көңіл күйге әсері қандай жалпы? Жалпы дұрыс тамақтануға тоқталып өтсек, дұрыс тамақтану дегеніміздің негізі өзінің де принциптері бар. Бірінші бұл тамақтың уақытымен уақытын сақтау. Пайдалану уақытын сақтау. Екіншіден оның мөлшерімен қабылдану, мөлшерімен реттеу. Және де тамақтың қабылдаған кезде оның құнарына мән беру. Жалпы дұрыс тамақтану бұл барлық қазіргі таңда дұрыс тамақтанудың дұрыс пайдаланбаудың себебінен көбіне артық салмаққа және де артық салмақ ол неше түрлі ауруларға келіп соқтырып жатады. Әсіресе біздің қазіргі таңдағы жаңағы мейрамдарымыз, демалыс күндеріміз осы артық салмаққа тағамды шектен тыс пайдаланғаннан әкеліп соқтырып жатады. Жалпы тағамдану ол көңіл күйге әсер етеді. Көбісі қазіргі таңда әсіресе жастар ойлайды, мысалы мен тәттіні көп жесем, жаңа тағамды, яғни қарным тоқ болса, мен көңілді жүрем деп. Сіздің тағамды сол мезетте жеп жатқанда сіз мысалы жұмыстан шаршап келдіңіз, тамақты көп қолданасыз. Сол жерде сізде бір мақсат болады. Қарнымды толықтырсам болады, қалай тез толықтырсам болады деп. Сол кезде сіздің көңіліңіз көтерілген болады. Дегенмен белгілі бір уақыттан кейін сіздің қарныңыз тойғаннан кейін сіздің уже өзіңізді көтере алмай аласыз деген сияқты бір белгілі бір күшті жоғалтамыз, бір шаршаңғы, жаңа ұйқы басады адамды, сондай белгілері пайда болады. Ал егер де сіз мысалға тағамды мөлшерімен жеген жағдайда сіз өзіңіздің тойғаныңызға есеп беріп отсаңыз, тойғаныңызды біліп жесеңіз, сіз өзіңізді жеңіл сезінесіз. Иә, осы орайда қазір айтып жатады ғой барлығы, ой, дұрыс тамақтан үйретеміз дейді, немесе жаңа артық салмақтан құтылуға көмектесеміз, бір ғана қасық осы өнімнің деп интернетте жарнамалар көп енді. Солар жөнінде айтып өтсеңіз, ондай қызмет ұсынушылар ол заңды болып санала ма? Негізінен бұл тұтыну өнімдерін мен заңдылығы жөнінде мен жауап бере алмаймын. Себебі олар көбіне біз лабораториядан жаңа не алдық, сертификат алдық дейді. Олар қалай сертификат алғанын мен білмеймін. Сондықтан да былай жалпы дәрігер ретінде біздер жаңағы неше түрлі жаңағы дәрілерге, қазіргі әсіресе жастардың бір апта бойында мен міндетті түрде арықтауым керек, салмақ тастауым керек, түрлі себептерге байланысты сондайларға ұшырайды. Дәрілер жейді, жаңа неше түрлі биодобавкілерге ұшырайды. Әуестенет. Бұл негізі дәрігер ретінде біздер оған қарсымыз. Олар, сіз ол дәріні ішкен кезде, сіз бір айға мүмкін бір ай ішесіз, да? Оны жыл бүкіл өміріңіз бойы ішпейсіз, ол белгілі бір уақытқа арналған. Сіз оны ішесіз, әрине мүмкін арықтауыңыз мүмкін. Дегенмен де ол оның артында үлкен қасірет тұрады. Ол екесе сізге салмақты қайтып береді. Қасірет салдар деп жатырмыз, да? Жалпы осындай жаңағы арзан жарнамаға ілесіп, түрлі дәрілерді ішіп, немесе жаңағы БАД дейді, биоактивті қоспалары жалпы. Осындайларды ішіп ауруға шалдыққан адамдар сізге мысалы өзіңіздің емханаңызға келді ме мысалы? Осындай дәрілерден болуы мүмкін деген сияқты. Біздер, мен алдын алу бөлімінде істеймін. Біздің бөлімде психолог мамандары, әлеуметтік қызметкерлер және біздер скринингтен өткіземіз. Скрининг бағдарламасынан өткен кезде бізде жаңағы физикалық белсенділік жөнінде сұрақтар бар. Оның салмағын, бойын өлшейміз, оның және денесінің индекс массы тела дейді ол, ИМТ-сын өлшейміз. Сол ИМТ-сы мөлшерден жоғары болған жағдайда біз міндетті түрде психологқа
бағдарлаймыз. О психологқа барлады. Сол жерде психологты, ол жерде барлығы белгілі болады. Әрине, ондай дәрігерлер көбіне, ондай нелер асқазан ауруына шалдығады. Және олар міндетті түрде гастроэнтерологқа көрінеді. Көбіне ондай мамандар психологқа және гастроэнтерологқа келеді. Яғни, сонда дұрыс тамақтанудың жалпы негізі диетолог маман, иә, бұл зерттейді. Бірақ дегенмен гастроэнтеролог осы мамандықтардың иелері де қатысы бар, иә? Әрине, әрине. Біріншіден гастроэнтерологқа бұл кімдер барады? Ол асқазаны ауырып шыдатпай жүрген барады. Ал диетологқа көбіне асқазаны ондай көбіне артық салмақты менің арықтағым келеді деп алдына мақсат қойғандар барады. Жақсы, осы орайда енді мен сияқты дейінші салмақ қосқысы келетіндер кімге баруға болады? Салмақ қосқысы келеді. Немесе салмақ қосқанда ол спортпен. Спорт әрине көмектеседі. Салмақ қосқа спорт және тағамды құнарлы пайдалану. Негізінен тағамды құнарлы пайдалану, артық салмақ дегеніміз бұл жаңағы сізге келіп, тағаммен бірге келіп түскен энергияның сіздің жоқ жойылмаймын, сізге келіп түскен энергияның сіздің жұмсаған энергияңыздан көп болуы. Сіз егер энергияны аз жұмсасаңыз, бірақ сізге тамақпен бірге көп энергия түсіп жатса, сізде артық салмақ көп болады. Ал егер сізде жаңағыдай осынша керісінше энергияны көп жұмсап, сізге артық тамақ аз түссе, онда сіз салмағыңыз аз болады. Соның салмақты қосу үшін осы екеуін балансы болу керек. Тамаша, бізде қазір жарнама қымбатты көрермендер, міндетті түрде жарнамадан кейін қайта жолығатын боламыз, сондықтан біздің арнадан ажырамаңыздар. Құрметті көрермендер, Арайлы таң бағдарламасы өзінің биылғы екінші эфирін әрмен қарай жалғастырады. 222-333 тікелей эфир нөмірі, дұрыс тамақтану, денсаулық кепілі деген тақырып аясында әңгіме өрбітіп жатырмыз. Қонақта дәрігер Арайлым ханым біздің студиямызда. Сұхбатымызды әрмен қарай жалғастырсақ, бүгінгі жалпы көпшілігінің мазалап отырған сұрақ осы шығар, фастфуд өнімдері. Олардың зияны қанша, оларды норма дейміз ғой, қаншалықты араға жиілігі қанша тұтынып тұруға болады, немесе мүлдем болмай ма сол жөнінде? Қазіргі таңда жалпы тек қана шетелде емес, ол қазір бізге де жетті. Ата-аналар, ересектер, сонымен қатар олар өздерін емес, тек балаларын бірге демалыс күндері болса, бізде фастфуд өнімдерін тұтынатын жерлерге барады. Бұл олар осы демалыс күні деп есептейді. Ал бұл қаншалықты осы демалыс күні тұтынған фастфуд өнімдерінің ағзаға қаншалықты зиян екенін даже елестетпейді де, ол жайлы ойлағысы да келмейді меніңше. Фастфуд өнімдері бірінші неге зиян? Өйткені ол термиялық өңдеуден өтеді. Және ол шектен тыс майда қорылады, өсімдік майында. Содан кейін ол майлы болғаннан кейін және термиялық өңдеуден өткеннен кейін ол канцерогендік заттар бөледі. Ол канцерогендік заттар ол ағзаға, атеросклерозға, холестеринге шектен тыс, және жаңа холестеринімз бұл жаңа артық салмаққа келіп соқтырады. Жалпы енді ол бізге қазір қалай сіңіп кеткен, иә? Жеуге болмайды десең де барып жейміз. Бірақ дегенмен мысалы жаңа өркен айтып кеткенде қаншалықты тұтынып тұруға болады? Негізі фастфуд өнімдерін айына екі рет мөлшерде қолданса, ол ешқандай зияны болмайды деп есептейді. Айына екі рет негізі ғалымдар рұқсат етеді. Екі аптада бір рет барып тұру керек. Екі аптада бір рет барыңыздар. Донер, кефси, бургер, түрлі фастфудтарды тек аптасына бір айда екі ақ рет қолданыңыздар болды. Осындай кеңес біз. Қазіргі кезде шыны керек донердің орны ерекше, иә? Күнде донер пайдаланатын адамдар да бар. Иә, донер ол біздің түскі асымызды, кешкі асымызды немесе кешкі ас пен түскі астың арасындағы перекустың барлығын әйтеуір ауыстырып тастаған донер болды ғой. Біз сол жеп жүрген донеріміз таза түріктің донеріне ұқсас па, ұқсас емес пе, оны тіпті білмейміз де. Дей тұрғанмен бұл біздің асқазанымызды жаулап алған өнім десек болады. Иә, әрмен қарай өтейік, осы қыста тамақты көбірек жеу керек дейді. Біздің қазекеңдер ой жылқылап түйеліп қыста соғым сойып жатыр. Осы төңіректе әңгіме қозғайықшы, осы қыста көбірек тамақ жеген дұрыс па?
негізі қыз кезінде біз ағзамыз тағамды көп қажет етеді. Себебі біз қыста тоңамыз, және де тоңғаннан кейін жүрісіміз қар болғаннан кейін жүрісіміз энергияны көп шығындаймыз, көп жүреміз. Сондықтан да көп қимыл энергия шыққаннан кейін біздің ағзамыз тағамды қажет етеді. Және де біздер қазақ болғаннан кейін соғым қазіргі таңда. Мейрамдар, мейрамдардан кейін соғым сойылады. Бұл негізінен өте бір жағынан зиян деп айтсам болады. Себебі бұл ет өнімдерінің барлығы тұздалған. Және бұл дұздалып сақталады. Соны дұз бұл ағзаға түскеннен кейін ол белгілі бір ағзаны суда су шығаруына, энергияны шығаруына тежейді, кедерге қалады. Соның кесірінен біздер холестерин, жалпы дұрыс тамақ ішу бізге үйрену мүмкін бе жалпы? Дұрыс тамақ ішу, негізі дұрыс тамақ ішу деп айтуға болмайды. Негізі дұздың да өзінің мөлшері бар. Әрине оның атқаратын себебі дұздың құрамында натрий хлорид деген сияқты біздің ағзамызға қажет витаминдер бар. Бұлар мысалы күніне жалпы адам баласына 5 грамм мөлшерде дұзды рұқсат етеді. 5 грамм. Бізге мүлде шектемей, тек аз мөлшерде, мөлшерімен ғана пайдалану болады. Енді бұл тұз, енді калориялар төңірегінде әңгіме болғасаға, ересек адам күніне тамақтанғанда нормасы қанша осы, қанша калорийлі тамақ жеген дұрыс? Жалпы мен қазір мына адамға мынша калория, мына адамға мынша калория деп айта алмаймын. Себебі әр адамның ағзасы әртүрлі, өмір қалпынысы әртүрлі. Бір адам мысалы жұмысқа барат келет ұйықтаса, ал бір адам ол жұмыстан шығады, спортзалға барады. Сондықтан да негізі жалпы 1500-ден 2200 килокалорияға дейін адамға сол мөлшерде кеңес береді. Дегенмен де сіз әр адам өзінің жаңағы килокалориясын, килоджоулын өзі есептеуі қажет. Өзінің күнделікті несіне қатысты, күн тәртібіне байланысты. Ал сізге рахмет айтамыз, біздің құрметті қонағымыз. Жалпы өкінішке орай біздің эфирдің уақыты шектеулі, тікелей эфир болғандықтан сізге жұмысыңызда табыс тілейміз. Артық салмағы көп адамдар аздау болсын. Жалпы алдын алу деп жатырсыз ғой, осындай профилактикалық жұмыстарды жиі өткізтіру керек шығар, иә? Иә, тілеріміз сізге де, жалпы барша ақтөбеліктерге, барша қазақстандықтарға тілеріміз, иә, мүсіні келіскен қыздарымыз көп болсын, алпауыттай азаматтарымыз көп болсын деген тілегіміз бар. Біз бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз, құрметті көрермендер. Сәл ғана жарнамадан соң сіздермен қайтадан жүздесетін боламыз.